апамыз қайда екен? Апамыз залда. Амансыздар ма? Ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай апа? Жақсы екен. Мерекеңіз құтты болсын. Айтқаны көп. Бұл ауылдағы ағайын ұжымының атынан сізге. Сізді арнайы құттықтау үшін келдік апа. Ой, рахмет. Тыл еңбек ардагерісіз ғой апа. Иә. Ол кезде қандай еді? Біздің уағымыз мындай болған жоқ. Қазір Құдайға тәуба. Ешем, не жеем, не жеем демейді. Алланың бергені қазір. Бар. Ол уақытта біз бір көлікпен жүрдік. Жалаң аяқ жүрдік жасымызда. Міне, кәрте көрсең кішкене мына балалар өскеннен кейін рахат көріп отырмыз. Міне, Құдайға тәуба етемін. Одан кейін... Апа, рахмет, аман болыңыз, қайратыңыз таусылмасын. Сендерге келгендеріңе рахмет, қуанып тұрмын өзім тура. Ештеңесі жоқ апа. Сіздер сияқты аналарымыз аман болсын. Ой, айтқаның келсін. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Алла Тағала осы күш қуатыңыздан айырмасын. Жақсы сау болыңыз апа, аман болыңыз. Ой, айналайын, рахмет сендерге, рахмет. Сау болыңыз апа. Күтінерін деді, ауыз кейіп. Нан ауыз кейіп. Охо, мінекей. Мұнда көктемгі дайындық жұмыстар жүргізіп жатыр. Екен апамызды құттықтауға келіп едік. Ауласында көктемге дайындық жұмыстары жүріп жатыр екен. Ұсталарымыз да бар мында, сол кісілермен тілдесейік. Ассалаумағалейкум. Уәлейкумассалам. Құдайды бақырында. Көктемге дайындық жұмыстары жүріп жатыр ма? Дайындық, иә. Біраз аулақ жер сепкенбіз ғой, бір 1000 гектардай. Сол енді мына көктемге дайындық. Әлгі бұлайғы жауы керек. Сол мына бала, бұлар көрші балалар әлгі. Өзіңіздің көріңіз бар екен, ұстасыз ғой дейді. Енді біздің әкеміз ұстап оғын ғой. Анау Көлбай атамыздан бастап, осындай темірмен айналып, анау сол әкелерімізден қалған шаруа оғын ғой, темір мынаның барлығы саудадан қалған. Ой, кіріп, тамақ ішіңдер үйге, ауыз тиіңдер, тамақ ауыз тиіңдер. Ауыз тидік, апамыздың құртын жеп шықтық. Ой, ал жарайды, ой, рахмет. Сіздеріңізге сәттілік. Жарайды, рахмет. Мінекей бұл ұсталық өнер, бабадан қалған қасиетті өнер. Кезінде ата бабамыз осы ұсталық өнер арқылы керекті әскерге қару жарақтарды жасап жарты әлемді жаулаған болатын. Ал бейбіт заманда теміршілер ауылға керекті дүниелерді жасап. Осы балалардың тек қана қызығын көріңіз. Жақсы сау болыңыз. Қазір осы ауылға есімі берілген батыр бабамыз Барақұлы Көлбай атамыздың басына келіп, рухына құран бағыштауға келдік. Бұл Көлбай Барақұлы Қабанбай батырдың барлаушысы болған екен. Солай емес пе аға? Иә, иә. 18-ші ғасырда өмір сүрген
мөлчөрү 1730-40 жылдар туулган деп эсептелди. Себеби анын артындагы тикилей урпагынын жана генетикалык жыл санабы боюнча чыгарган окшуну жаз. Туган мөлчөрү. Карагерей Кабанбай улу колбашчы казак эми халкынын улу колбашчы Карагерей Кабанбайдын шыгыс мөлчөрдөгү шепти калмак менен экөрдөгү жагы барып алып барып келүү алардын кай убакта канча кол жыйнап атканы канча кай убакта шабуулга чыгатынын ошол мөлчөрүн биздин ошо Көлбай атабыз жеткизип турган деген үлкөн кишилердин айтымынан эстигенбиз. Осу окундукбаз Фатиха Насыровдун маркум болгон бабабыз Бараулы Көлбайдын рухуна багыштадык. Тагы да ушул Куран барктарына багыштадык. Алладан рахмет, пайгамбарына шапаат болсун. Жаткан жерлер жайылып топтуктан тоокол болсун. Алды беш арсыз атаган элдерге бала чагасы румбутактар аман эсен болсун. Раббин атинатбир рахмет. Улуктады бабанын элесимин, бүгүндө сол бабанын кеңесигим, урпактары ерлигин эскерген соң ауылга берген экен эресимин. Бахадыр бабалар ай, мәңгі мықта, өлсе де рухы қайта жаңғырыпты. Басымнан су кетпесін, шу кетпесін деген бір өсиетте қалдырыпты деп осы ауылдың тумасы ақын Жангелді Немеребаев өз өлең жолдарында жырлайды. Ауылда жұмыс бір бітпейді ғой шіркін. Жылдың қай мезгілі болмасын, қыруар шаруа күтіп тұрады қазір. Арықтар тазалау, су тасқынын алдын алу сынды көктемгі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұрындары ауыл тұрғындары бірлесіп жаппай күректерін қолдарына көтеріп, өздері қолмен тазалайтын болған, ал қазір бұндай жұмыстардың барлығын мынандай халпаут техникалар істейді. Қазір ауыл әкімі де осында, анық-қанығын өзінен сұрайық. Ержан аға, ауылдағы ағайынның қал жағдайы қалай? Қал жағдай жақсы. Міне бүгін қыстан аман есен шығып, қыстық жауған қардың көктемге еритін кезі басталды. Жер ана жібігеннен кейін осы көктемге су тасқынының алдын алу жұмыстары басталып кетті. Қазіргі таңда арықтарды тазалау, арналарды ашу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы арнамен Ашыл өзек деген өзеніміз бар. Осы өзен мен ауылдың халқы осы арықпен су алады. Үйлерін есепкен бау бақша, қыстық тағамдарын өндіретін сол бау бақшаларына суды емін еркін кедергісіз бару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз халықтың игілігіне. Наны бар ауылдың әлі бар, берекесі бар. Біз қазір Ботагөз апаның наубайханасына келдік. Ол кісі 7 жасына келсе де өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Ботагөз апаның қолынан Көлбай ауылы ғана емес, тағы да бірнеше ауылдар дәм татып отыр. Аба, қалдарыңыз қалай? Мерекеңіз құтты болсын. Жақсы балам, жақсы. Рахмет. Күніне қанша бөлке нан пісіресіз? Біз 100-ге тарта нан пісіреміз күніне ауылдағы кісілерге. Екі ауылға таратып алатын кісілерге. Жақсы, осылай түр-түрлеп, әртүрлеп пісіреміз. Ше ауылды енді қамтамасыз етіп халыққа нан беріп отырмыз біз. Оның үстіне қазіргі келіндерде бұрынғы сияқты табаға нан пісірмейтін болып дейсіз ба? Жоқ, қазір келіндеріміз пісіреді. Дайын нанды алып жейді ғой балалар. Ауыл әкімінің өзі өздеріңіз жаңа көргендей қол көрсететін үстелді мына мекеменің ішіне алып кіріп кетті. Бұнда не болып жатыр екен? Бірге көрейік.
ауылда үстіне келісі және де бейл ат бар екен. Шамасы ауыл тұрғындар бос уақыттарын көрсін. Осында өткізетін деп ұсайды. Ассалому алейкум. Қалдарыңыз қалай? Ауылдағы ағайын аман ба? Ассалому алейкум. Біз мынандай ауылды бірінші рет кездестіріп тұрмыз аға. Vaktimiz boş kaldı. Yüzey sarayını bitirdiğim zeynetkar adamız ne bitiririz? Olsun da gelip diyeyim alalımız. Kaldın kasağımız. İler oynayımız. Vaktimiz de tutuyoruz. Köngülde. Engin kaytanız. Köngülde de künnete kündosunday. Engin'e de kün kurup. Kaytanız köngülde tutuyoruz. Den sağlıkta da jaksın. Olsun bile atın kar. Nesin atın da. Kendine bir etkin ömürtüp yerlerine tutuşarız. Onu sport tutuyoruz. Bu boy kaydan tuğunda da var. Bunu kim yasadı? Bunu en de algasınızı o sağlıkta bilet oynayıp deyken kim yok bulan. Biz de buna Erdoğan deyimiz, Zerke deyimiz, Erke Akim'imiz de. Osu balanın arkası etim. Alkı bosunu verip de şaldarın basını kosup verip. O sırada tıpkı biz özümüzde sahip sürgüdüp. Sütüm zatatmış. Sol en buna kıstın günü olsa nasıl келе алмайтырмыз ойнауға. Бірақ сонда да күнде 1-2 сағат, сағат 3-тен 5-ке шейін осында ойнап қайтамыз. Сөйтіп өмір сүріп жатырмыз. Енді шаға бір партия бильярд ойнаймыз ба? Ойна. Қарсы ғой. Жастарға да жеңіп кетулері мүмкін енді сонда да ойна. Сіздер күнде ойнап жүрсіздер, ай жеңіп кетесіздер ғой аға. Бұндай ойындар күнделікті күйген тіршілікті бір сәтке ұмыттырып, адамның миын тынықтырады. Мен де ойынға беріліп кетіппін. Бізге хабарымызды жалғастыру керек. Ал жақсы ағалар. Сау болыңыздар. Аман болыңыздар. Жақсы сау болыңыз аға. Істеріңізге сәттілік. Мектеп оқушылары әйелдердің халықаралық мерекесіне орай көктем аруы атты байқау өткізіп жатыр. Қазір біз тура мерекенің соңғы тұсына келдік. Көктем аруын анықтайтын боламыз. Саня, көктем аруы атанғаның құтты болсын. Рахмет. Жарыс қалай өтті? Жақсы. Ең басты өзім қобалжымай, алға тек қана алға түсіне бақтым.
Ай ауылын Алматы-Өскемен тас жолы басып өтеді. Бұл ауыл экономикасы үшін пайдалы. Тұрғындар күре жолдың бойынан тамақтанатын кафелер ашып қойған. Жолаушылар бұл жерге арнайы тоқтайды. Оның өзіндік себебі бар. Бұнда жолаушылардың арнайы келіп тоқтайтынының себебі, бұнда тек қана таза ауылдың табиғи өнімдері қойылған. Мінекей, қазақтың бауырсағы сонымен қоса, біз бағана көрсеткен кеңешеміз хаттан тілегінде